Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі Шымкент қаласына жұмыс сапарымен келді. Үкімет мүшесі 3-ші мегаполиске сапарын оңтүстік телеарнасының базасында өңірдегі бағы күлдерімен кездесуден бастады. Жиынға қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан және Шымкенттік телерадио мен баспасөз журналистері қатысты. Даму министрі Қыдырәлі Дархан қуандық ұлының ресми сапары басталды. Алғашқы сапар міне өздеріңіздің кездесуден басталып отыр. Қош келдіңіз, Дархан қуандықұлы. Енді өзіңіз танитын журналистер, бір жағынан өзіңіз қаламгер ретінде, журналист ретінде осы залда отырған қауымға жақын болсаңыз, екіншіден енді сіз тек қазақ болғанына емес, бүкіл түркі әлімін, әлемін танып жүрген ғалым ретінде болсаңыз да, осы өңірде туып өскен соң өзімізді жақын тартамыз. Дархан Қуандықұлы журналистермен еркін форматта емен жарқын әңгімелесті. Шымкент еліміздегі масс-медианың дамуына айрықша ықпал етуші аймақ, сондықтан жергілікті журналистердің заң жобасына қатысты ұсыныс пікірлері де өте маңызды деді. Қазір министрлік бақ туралы жаңа заң жобасын әзірлеп жатыр. Онда субсидиялау мәселесі де бар. Жиында үкімет мүшесі өңірлік бақтың бүгінгі жағдайына тоқталды. Сонымен бірге журналистердің біліктілігін арттыру, басылымдардың жаңа медиаға бейімделу үрдісі мен қазақ тілінің қолдану аясын кеңейту жұмыстары туралы орамды ойын жеткізді. Біздің министрлікте бірнеше сала бар, бірақ соның ішінде ақпарат саласының орны ерекше екендігі белгілі. Сондықтан әуелі өздеріңізбен жолығуға келіп отырмын. Оның үстіне Түркістан, Шымкент еліміздегі ең көп бақ өкілдері шоғырланған аймақтың бірі. Түркістан мен Шымкентте 700 бақ бар екен. Тіркелмеген одан да көп бақтияр ағамыз көріп отыр. Сізді 60 жылдық мерейтойыңызбен тағы да құттықтаймын. Жалпы 90-шы жылдардың өзінде осы өңірдегі бақ өзінің бәсекеге қабілетті екендігін көрсетті. Қаншама жекеменшік арналар, жекеменшік басылымдар шықты, оқырман тартты. Сондықтан жалпы еліміздегі масс медианың дамуында өңірдің алатын орны ерекше. Елімізге белгілі қаншама қаламгерлер, журналистер осы өңірден келіп шығып, жақында ғана еңбек ері атанған Дулат Исабеков бабамыз да осы өңірде алғашқы қадамдарын басқа адамдарын жасаған, осындағы басылымдарда алғашқы әңгіме мақалалары шыққан. Сондықтан жалпы оңтүстік өңірдің еліміз баспасөзінде алатын орны ерекше. Ол енді біздің енді уақытымыз шектеулі болғаннан кейін жалпы кең отырып кеңесуге болар еді. Қысқаша ғана айтсам, бізден бақ саласында алып жатқан бірқатар жобаларымыз бар. Енді жүйелеп айтатын болсақ, бірінші мына бақ туралы заң, қазір біз оны масс медиада туралы заң деп ұсынып отырмыз. Бұйырса қазір талқылануда, сайлаудан кейін оны ұсынамыз. Бұған дейін де бірнеше талқыланған, онда ерекше көзделіп отырған тақырыптың бірі жалпы журналистің мәртебесі, журналистің әлеуетін арттыру деген сияқты бірқатар жарнамаға байланысты, субсидияға байланысты, жалпы бақтан құн салығын қалыптастыру немесе жалпы медиа деген дейміз ғой, өлшеу, басқа да көптеген мәселе көздеп отырмыз. Бірақ енді оның парламентке дейін өтетін жалпы талқылайтын, талқыланатын бір кезеңі бар. Одан кейін мәжілісте талқыланады. Сондықтан қазір оны дәл осылай болады деп айту қиын, бірақ біздің жұмыс тобы жұмыс істеп жатыр. Оған біз елімізге белгілі сарапшыларды тартып отырмыз. Халықаралық ұйымдарды, әрсөз және басқа да, кеше ғана мен интернеттің өкілдерімен кездестім. Еліміздегі осы сарапшылармен біз таяудағана медиа уик өткіздік. Оған 11 мемлекеттен 1200-ден астам адам қатысты. Онлайн қараған адамдар одан да көп. 170-ден астам спикер болды. Сол жерде де біз арнайы осы заң жобасын талқыладық. Одан бөлек интернет үшін жалпы интернет және онлайн платформалар жөнінде арнайы заң жобасын жоспарлап отырмыз. Сонымен қоса жеке заң емес ол, бірақ
ол қазір порталда жұрттың талқылауында ақпаратқа қол жетімділік, достық информация ма деген соны жеңілдету, журналист ақпаратты жеңіл алу керек, оның енді мерзімнің кішкене қысқарту құрамындай жетіп емес. Қазір мына ақпарат тез дамып жатқан уақытта мемлекеттік қызмет орындары жедел жауап беру керек, сапалы жауап беру керек. Бұдан өзге енді ережелерді қайта қарап жатырмыз, мемлекеттік тапсырыс жөнінде немесе басқа да. Әрине бақ саласында мәселе көп, біраз әсіресе мына газеттерге байланысты проблемалар маған өте таныс. Газеттер жұмыс істегеннен кейін қазпоштаның мәселесі, таратылым жалпы қағаз мәселесі биыл бізге сын болды. Жылдың ортасында жалпы геосаяси жағдайға байланысты қағаз жыл сайын қымбаттайтындығы бар, тасымалы бар, сондықтан қазір қағазды жеткізу тікелей көзден алу және басқа мәселелерді қарастырып жатырмыз. Қазпошта менде осы бірнеше күн біздің әріптестеріміз жиналыс өткізіп жатыр. Мен осының алдында ғана цифрлық даму министрлігінің жауапты өкілдерімен қазпоштаның басшысын шақырып жиын өткіздім. Кеше сыр медиада жолыққанбыз, мысалы сыр медиада жолға қойған дайын ол жер түсінікті бір жолдың бойында, сондықтан жеткізу оңайға. Ал енді шалғай аудандарда әсіресе солтүстіктегі кейбір елді мекендерге жеткізу оңай емес, сондықтан біз бұл мәселеге қазір түбегейлі көзқарас керек деп ойлап отырмыз. Сонымен қатар жалпы жалақы мәселесін де білеміз, келесі жылы 30% артып жалпы өңірлік проблемаларды, мысалға аудандық газеттердің кешенмен Түркістан облысында барлық аудандық газеттің басшыларымен кездестім, мәселелерін тыңдадым. Олардың біразы бұрыннан бізге белгілі. Енді кейбір мәселелерді түртіп алдық, жазып алдық, оларды да ескереміз. Қазір енді өңірлік комиссиялар қарайды, олар ұсыныс береді. Солардың барлығын біз қазір мына белгілі регламенттермен, ережелермен қайта қарауды жоспарлап отырмыз. Жалпы алғанда тек қана заңнама емес, оқыту мәселесі қолға алынды. Өйткені медиа сауаттылық бәрімізге келіп тез өзгеріп жатыр. Қазір жаңа заманда ең тез өзгеріп жатқан саланың бірі осы ақпарат саласы. Сондықтан біз қазір жаңа медиаға да мән беріп отырмыз. Кешегі медиа үміттің тақырыбын соған арнадым. Қазір Мета Қазақстанда өкілдігін ашқысы келіп отыр, және мына бірінші қазақша шығарамыз деген қазір уәдесі бар инстаграммен бірге. Ал тикток біздің келісімімізде де жақсы өтті. Қазір Қазақстанда өкілдігін ашып отыр біздің шақыруымыз бойынша, және ол қазақша шығады тиктокта. Бұлардың барлығы да жалпы еліміздің ақпаратына дамуына өзінің үлесін тигізеді ғой деп ойлаймын. Тек қана ол әлеуметтік желілер емес, мына немесе әлемдік компаниялар емес, басқа да ақпараттық шабуылдарға қарсы фейкті ажырату, манипуляцияға түспеу, немесе жалпы осы ақпарат саласындағы жаңалықтарды игеру үшін біз білім беру саласына көбірек мән беріп отырмыз. Біліктілікті жетілдіру, оқыту, баспасөз хатшыларын оқыту, сонымен қатар биліктегі азаматтарды да тіпті оқуымыз керек. Мен мысалға мойындаймын, менен гөрі менің балаларым мысалға жаңа медианы жақсырақ біледі. Сондықтан біз бұл салада әлі көп оқуымыз керек, оқулықтар шығаруымыз керек, әдістемелік мәселелер шығаруымыз керек. Өйткені ол құрал, оны қандай контентпен толтырамыз, ол бізге байланысты. Енді ол өсек аяғында толы болса, ол соған қызмет етеді. Ол жақсы ұлттық құндылықтарға бай болса, соған қызмет жасайды. Сондықтан жалпы медиа сауаттылық, біз соңғы кездері ақпараттық шабуылдарды көріп отырмыз. Соның ішінде кейде өзіміз де сол манипуляцияға түсіп қалуымыз мүмкін. Сондықтан жалпы осы ақпарат құралдарын қалай тұтыну керек. Постшындық кезеңі дейді ғой қазір. Сол постшындық кезеңінде жалпы шындықтан қалай ажырамау керек. Құбылған заманда құбыладан жаңылмас үшін жала мен жалғанның ара жігін ақ пен қараны ажырата білу үшін жалпы бізге осы медиа сауаттылық керек. Ол бәрімізге керек нәрсе. Өзге іс шараларды қазір мына журналистердің жалпы басын қосатын іс шараларды көбейтіп жатырмыз. Жаңа айтқан медиа үйді біз биыл ерекше өткіздік. Онда газет мәселесін де талқыладық. Сессиялар өте көп болды. Жақын арада біз Орталық Азия медиа форумын өткізуді ойлап отырмыз.
Bugün de Туған жерге туыңды тіктемейме атам қазақ. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Қазақстанның Швейцариясы атанған Түлкібас ауданының тумасы. Туған ел, туған жерге деген сағынышы мен құрметін тілге тие кеткен министр әсіресе өзінің бала кезінен көріп өскен қарашаңырақ оңтүстік телеарнасының өзге бақтардан өзгешелігіне де аз кем тоқталып өтті. Кейде өзімізден әр түрлі лайк басып бөлсеміз ол ақпараттың арқасында қандай мүдделі тұратынын біле бермейміз. Сондықтан жалпы алғанда мына интернет туралы заң керек. Біздің нені жамен ерекше баса айтып кеткенім сондықтан ол масс медиа туралы заң ішінде бола ма, жоқ әлде ол бөлек бола ма. Бірақ уақыты жетті, себебі мысалы Европа елдерінде, Америкада да, бүкіл Ресейде де, әлемнің бәрінде бар. Осы апрель айында ғана Еуроодақ интернет туралы арнайы заң қабылдады. Еуропаның көп, Франция, Германия бәрінде, Британия бәрінде бар. Интернетті жалпы реттейді. Ол енді кейде цифрлық даму министрлігінің саласының кіретінде техникалық жағдайлар. Бірақ оның ішінде контент бізге байланысты болғаннан кейін біз ол мәселені көтеріп отырмыз. Мына демократия айтылатын Қырғызстанда ол әлдеқашан қабылдап тастаған, Өзбекстан, Сияда бұрыннан бар. Сондықтан бізде уақыты жетті ғой деп ойлаймын. Және осы заң аясында, заң жобасында біз бұл мәселені жеке кіруін біз қазір қалап отырмыз. Бірақ енді ары қарай процесс қалай жылжиды, ол жұмыс тобына байланысты, ол мәжіліске байланысты. Сондықтан бұл реттелу керек, өйткені енді қазаннан қақпақ кетпеу керек қой негізі. Бір сөзбен айтқанда жалпы кез келген мәселеде ол біліктілік керек, мәдениеттілік керек. Ол бірінші кезекте мына жаңа айтқан азаматтық қоғамның жаңалықтың жаршысы болып жүрген журналистер сол үлгі болу керек. Блогер дегеннің өзі де жауапкершілік. Кез келген қасиетті кітап, Библияда, Тауратта, Құранда бәрі бірінші сөзден бастайды. Сөзге серт береді, ең әуелі сөз жаратылған деп. Ол енді сөз ұстаған қауым бірінші сол сөзге жауапкершілікпен қарау керек. Кез келген сөз бостандығы деп жариялай берсе, ол ертең бумеранг сияқты өзінің баласына, немересіне айналып кетуі мүмкін. Қауіпсіздікке ол қатер төндіруі мүмкін. Сондықтан бұл мәселеде енді шекараның тек қана әскермен ғана қорғалмайтындығы белгілі, біздің ақпараттық шебіміздің де мықты болуы керек. Сондықтан бұл мәселе біз қазір жоспарлап отырмыз. Екіншісі реклама жарнама мәселесін, оған екі жақты көзқарас керек қой деп ойлаймын. Жалпы телеарна саласында жүргендер жарнаманы тағы да көбейтуді сұрайды. Өйткені Қазақстан нарығында жарнама көп емес, ашығын айту керек. Ал жарнама ол көбінесе мына жаңағы тағы да айтқан рейтингпен келеді. Медиа өлшем арқылы келеді. Біз бұны да қазір қайта қарауды жоспарлап отырмыз. Көбінесе 100 мыңнан төмен халқы бар өңірлерде бұл медиа өлшемге кірмей қалады. Мына рейтингке қарасақ қазақ тілі бағдарламалардың төмен екенін көреміз. Сондықтан рейтинг ол жарнамалық келеді. Жарнамалық келгеннен кейін ол жаңағы сондай бағдарламаларды қоюға тырысады. Арасында жарнама келетін сіз айтқандай мәселені қояды. Бірақ екінші жағы да бар, мына телеарнаның басшылары мысалға оларда ұсыныс айтып жатыр. Қазір әлемде көптеген тіпті үлкен мемлекеттердің барлығында қазір жалпы жарнама нарығына кішкене ерік берілген. Сондықтан бұл мәселеге екі жақты көзқарас керек. Бірақ соның ішінде біз болашағымызды, ұлттық мәселелерімізді ұмытпауымыз керек. Сіз айтып отырғандай үкімет мүшесімен болған кездесуде сан түрлі тақырыпта әңгіме қозғалды. Шешімін күткен өзекті мәселелер де айтылды. Қуатты қалам иелерінің сөзін түйіндеген телеарна директоры Уәли Сағындығұлы ведомство басшысына алғыс сезімін білдірді. Жалпы біздің мына телеарнаға бастап отырған алғаш кеңесі өзіңізге емес. Оның үстіне бүгін біздің телеарнаның туған күні. 32 жыл болып жатыр екен. Сондықтан 32 жыл осы бірге дамып келе жатқан телеарна. Өзіңіз білесіз, Қазақстан телерадио корпорацияның құрамына енеміз. Осы жерде Түркістан облысының Шымкент қаласына хабар таратамыз. Сондықтан әріптестеріміз бүгін келіп, бәріне рахмет айтамыз.
Бул күнү арна тарыхында тагы бир айшыктуу күн, тарыхый сат, умутулмас кезең. Оңтүстүк телеарнасынын тууган күнү. Дархан Куандыгулу өңүргө жасаган сапарынын 5-ші карашага дөп келгенин жаксылыкка жоорду. Тагы да адеппен, әріптестеріне деген құрметпен қасиетті карашаңырак оңтүстүк телеарнасынын тууган күнү менен түрегеп туруп куттады. Әрине, баста жоспарлаған жоқпыз, бірақ соған сәйкес орайлы келген, орайлы күн екенін естіп, арнайы осы шаңырақ қатпасын бұрынды жоспарлағанбыз. Сондықтан еліміз азаттықтың арайлы таңында дейміз, сол құрылып, біздің егемен елімізбен бірге өсіп өркендеп келе жатқан, оның еліміздің іргесінің берік болуына, әсіресе мына оңтүстік өңірдегі ақпарат саласының нығаюына үлкен үлес қосып келе жатқан осы оңтүстік телеарнасының туған күні құтты болсын. Енді талай 30 жылдықтарды атап өтуіне тілектеспіз. Бұл жалпы 30 жыл дегенмен ар жағында тарихы бай, сондықтан шығармашылық табыс тілейміз. Жалпы оңтүстік телеарнасының алар асуы ол әлі алда деген ойдамыз. Бағындырар белесі биік болсын. Орайлы сәтте әріптестермен кездесіп отырғаныма да қуаныштымын. Жалпы мен әр уақытта ашықпын. Енді оңтүстікке де жол түсіп тұрған сайын кездесу мүмкіндігі болса, ол әр уақытта сіздердің сұрақтарыңызға жауап беріп әзірмін. Оның үстіне бізде мына ақпарат саласынан біраз әріптестеріміз келіп отыр. Қазір менде тағы да бүгін сенбі болғанына қарамастан жұртшылықпен кездесу, мына басқа да бүгін біраз кездесулер жоспарланған, сол жерден кешіксек ұят болатын шығар. Бірақ ақпарат комитетінің төраға орынбасары Нұрлыбек бауырымызды мен арнайы өздеріміз, біздің қызметкер, осы жерден түнеріп шыққан бәріңіз танитын Нұрлыбек бауырымызды мен арнайы алып келіп отырмын. Осында қазір осында қалады, сіздерден басқа сұрақтарыңызға жауап береді. Бәріңіз сөйлеп пікірлеріңізді айтыңыздар, асықпай кеңесшілерімді келіп отырмын. Осында жалпы ақпарат министрлігінен комитет төрағалары келіп отыр. Осында бүгінгі халықпен кездесуге, бірақ енді біздің басқа кездесулерге біз қазір шығуымыз керек. Нұрлыбек мырза, барлық мәселелерді сіз жазып алыңыз, протоколды толтырып, сол бойынша біз алдағы жұмыстарымызға оны ескереміз. Ешқайсыңыздың сұрақтарыңыз ол ескерусіз қалмайды. Сондықтан бәріңізге үлкен рахмет. Шара соңында елордалық қонақтар оңтүстік өңірдің бас арнасы туралыларына дайындалған фильмге назар салды. Кездесуден кейін ақпарат және қоғамдық даму министрі телеарнаның техникалық мүмкіндіктерімен танысты. Ғимараттың құрылымына қанықты. Оңтүстік өңірінің маңдайалды ақпарат құралының ұжымына шығармашылық табыс тілеп тарқасты. Үшінші мегаполисте қазақ күресінен жастар арасындағы Шымкент қаласы әкімінің кубогына арналған республикалық турнир басталды. 7-8 қараша аралығында өтетін спорттық сайысқа еліміздің 15 өңірінен командалар қатысуда. Жеңіл атлетикалық манеж спорт кешенінде өтіп жатқан сайыстың ашылу салтанатына қала әкімі Мұрат Әйтенов қатысып, спортшыларға сәттілік тіледі. Шымкент қаласы әкімінің жүлдесіне арналған республикалық турнир шақырда алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Сайысты бірінші болып бастаған қызылордалық палуан Арнұр Қожабеков қарсыласынан басым түсіп, Абай облысынан келген палуанды ойсырата жеңді. Бұған дейін талай сайыста биік шыңнан көрінген палуан қала әкімінің кубогынан дәмелі екенін алға тартады. 66 келі салмақта күресіп отырмын. Бірінші схватка палуаны 300 көртуімен өттім. Екінші схваткада палуан жоқтығына байланысты жеңісті беріп отыр. Енді үшінші белдесуге дайындалып отырмын. Құдай қаласа чемпион боламын. Барлық палуандарда мықты, жан жақты палуандарда. Енді шын мықты атады, Құдай қаласа енді. Қазақ күресінен республикалық турнир жастар арасындағы бұқаралық спортты дамыту мақсатында ұйымдастырылуда. Шараның ашылу салтанатына қатысқан шаһар басшысы Мұрат Әйтенов қала әкімінің кубогына арналған сайысты жылда өткізуге уәде етті. Шымкент қаласының әкімінің республикалық турниріне қош келдіңіздер. Біздің бүгінгі республикалық турнир елімізде екеуіне үшінші болды. Осыны мақсатымыз қазақ күресін ары қарай үлкен дамытып, жастарымыз осы спортты, ұлттық спортымызды ары қарай жаңғыртып, бұл халықаралық спорттарға қатысып үлкен жеңіс алып келу. Мына осы бүгінгі республикалық турнирімізге
Айта өтейік, турнирге еліміздің 15 өңірінен спортшылар келіп қатысуда. 10 түрлі салмақ дәрежесінде 120 палуан 2 күн бойы кіл мықтыны анықтайды. Жеңімпаздарға медаль тағылып, арнайы алғыс хатпен марапатталады. Биыл Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы оңтүстік өңірлік қолбасшылығы 65-06 әскери бөлімінің құрылғанына 60 жыл толып отыр. Осыған орай Түркістан сарайында салтанатты іс-шара өтті. Оған қала әкімінің орынбасары Шыңғыс Мұхан арнайы қатысып, әскери қызметкерлерді мерейлі датамен құттықтады. Ары қарай әріптесім Күнтуар Бек болып тұрады. 06 әскери бөлімі 1962 жылы құрылған. Бөлім жауынгерлері тәжірибе алған учаскесінде 1993-99 жылдар аралығында ТМД-ның сыртқы шекараларын қорғау бойынша үкімет артқан міндетті абыроймен орындады. Олардың ерен еңбегі Қазақстан Республикасы президентінің жарлығында көрініс тапты. Онда 30 әскери қызметші Ресей Федерациясының үкіметтік наградаларымен марапатталды. 70 әскери қызметші мемлекеттік наградалармен марапатталды. 2005 жылдың ақпан айында бөлімнің әскери қызметшілері Оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданының тұрғындарына төтенше жағдайдың салдарын жоюға көмек көрсетті. Олар қатты қар жауу салдарынан үйілген 90-дан астам тұрғын үйді тазалады. Сонымен бірге бөлімнің жеке құрамы 2005 жылы Оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданында төтенше жағдай салдарын жоюға қатысып, су басу аумағында қалған елді мекендердің азаматтарына көмек көрсетті. Әскери қызметшілер жүріп өту мүмкіндігі жоғары автокөліктерде 12 мыңнан астам адамды қауіпсіз аудандарға көшірді. Сол сияқты 2011-2015 жылдарда тұрғындардың басына төнген қауіп пен күрес бойынша осы әскери бөлімнің қызметшілері, жауынгерлер ел алдындағы еңбегін үлкен жауапкершілікпен және абыроймен атқарды. 2022 жылы, яғни биыл 4 қаңтар мен 11 қаңтар аралығында ішкі істер органдарымен бірлесіп қоғамдық тәртіпті сақтауға, жаппай тәртіпсіздіктің жолын кесуге, қоғамдық қауіпсіздікті және терроризмге қарсы операцияларды қамтамасыз етуге, сондай-ақ табиғи, техногендік және әлеуметтік сипаттағы төтенше жағдайлардың зардаптарын жоюға белсенді қатысты. Бүгінде ұландық жауынгерлер Қазақстан Республикасы ратификацияланған халықаралық шарттарға сәйкес міндеттерін орындайды. Құрметті жауынгерлер, құрметті бөлім қызметкерлері, сіздердің кәсіби қызметтік борыштарыңызды мінсіз атқарып, еліміз бен жеріміздің тыныштығын, бейбіт тіршілігімізді қас қақпай күзетіп, халқымызға қорған болған айбынды еңбектеріңіз үшін Шымкент қаласының әкімі Мұрат Бишімбекұлы Әйтеновтің атынан алғыс айтуға рұқсат етіңіздер. жылы 7 қазанда Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасы Ішкі істер министрлігі ішкі әскерлерінің жеке дивизиялық бөлімі құрылғаны туралы бұйрыққа қол қойылды. Ал 1962 жылдың 6 қарашасында әскери бөлімге жауынгерлік ту табыс етілді. Дәл осы күн әскери бөлімнің туған күні ретінде аталып өтеді. 65-06 әскери бөлімінің 60 жылдығына орай ұйымдастырылған салтанатты шарада бөлімнің тарихи жауынгерлік жолы, әскери қызметшілердің ерлік істері баяндалды. Бүгін өздеріңізге білген 65-06 әскери бөлімінің іргетасын қалаған 60 жыл толып отыр. 1962 жылы 6 қарашада құрылған болатын. Содан бері ішкі әскер 2014 жылға дейін, одан бері 2014-тен бастап ұлттық ұлан аталып келеді. Бүгінгі таңда жеке құрамның жауынгерлік жолы үлкен, өте айтуға болады. 60 жыл ішінде
мемлекеттік тапсырмаларды және іштегі ішкі істер министрлігімен ата органдармен бірлесіп қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету, табиғи апаттарды жою салдарында атсалысып келеді. Біздің мақтан тұтатын жауынгерлеріміз де бар. Ол халық қаһарманы, осы бөлімді басқарған полковник Үмбет Қайрат Жарылқасынұлы, генерал Шамбай, қазіргі таңда тәрбие жас тәрбие саласында ішкі істер департаментінің көмекшісі, патриоттық тәрбиелеу жас келешекте өскеншек ұрпақтарды тәрбиелеп келеді. Тағы да мақтанатын сарбаздарымыз ол еліміздің президентінің қолынан наградаға ие болған капитан Жетпісбаев, капитан Сүндетов деген офицер солдаттарымыз бар. Кешегі қаңтар оқиғасының өзінде бір ғана жауынгеріміз жарақат алған, оны басшылық еліп бүгінгі таңда айбын үшінші дәрежелі айбын мемлекеттік наградамен марапатталды. Жеке құрам бүгінгі мынау үлкен саяси науқан барысында 60 жыл толып отыр. Өзіңіз көріп отырғандай бүгін өзінің жеке құрамның дайындығын, әзірлігін халқымыздың тыныштығы үшін, елдің тыныштығы үшін дайын деп сеніммен айта аламын. Салтанатты шарада әскери бөлімнің облыс көлемінде қоғам тыныштығы мен құқықтық тәртіпті күзетудегі жауынгерлеріміздің үлесі туралы айтылды. Мерекелік басқосу 60 жылдық мерекеге орай қонақтардың құттықтауымен жауынгерлік қызметтегі үздік әскери қызметшілерді және ардагерлерді марапаттаумен басталып, думанды концертке жалғасты. Дәл осы бөлімде қызмет атқарып, зейнет демалысына шыққан ардагерлерге бөлім жауынгерлеріне құрмет көрсетілді. Осы 65-06 әскери бөлімінде ардагерлер кеңесінің төрағасымын. Енді бүгінгі өздеріңіз осы қатысып отырсыздар, бүгінгі шара осы республикамыздық ұлттық ұланның 65-06 әскери бөліміне 60 жыл толып отыр. Осы өшірде айтуға да болады, кезінде осы әскери бөлімнің жаңағы жауынгерлік тарихы да өте мол. Мысалы мынау әкімнің, қаламызда әкімнің бірінші орынбасары өзінің баяндамасында да айтып кетті, кезінде осы қардың астында қалған Шымкент облысы, екі облысын ауданда осы әскери бөлімнің офицерлері мен сарбаздар сол үйлердің қардан тазалап, үйлерді ашып, бір апта бойы соның барлығын қалпына келтірген. Бұл да айтсақ енді жауға қарсы тұрған жоқ, бірақ қарды бәрін жетіп, халыққа деген көмектерін көрсетті. Тағы бір айта кететін жағда, осы жаңа айтып кеткен әскери бөлімнің тарихында бір парақ бар. Ол 1990 үшінші жылы жаз айында ТМД елдерінің сыртқы шекарасы болып саналатын Тәжік-Ауған шекарасын күзетуде қорғауға 6 жылдың көлемінде сол жақта болып өздерінің көмектері зор болды. 1900 осы өкінішке орай осы жауынгерлік тапсырманы орындау барысында өте қайғылы жағдайға да душар болдық. Себебі 1995 жылы сәуір айының 7-сі күні осы әскери бөлімнің ерікті 7-ші ротасы өздерінің әскери тапсырмасын, жауынгерлік тапсырмасын орындау бойынша Таулы Бадахшан автономиялық облысының Шихаров Таулы шатқалына келгенде байқамай тәжік содырларынан құрған отрядтың оғына ұшты. Енді бүгінгі таңда осы әскери бөлімнің сарбаздарына, жас жігіттерге дейміз, офицерлеріне айтатыным, осы өздерінің жұмыстарына берік болсын, бар ынтасын салып, өзінің жағы барлығын орындау керек. Мынау офицер мырзаларға, мына осы әскери бөлімге келіп бір жылға келген сарбаздарға көзқарастары өте жақсы болу керек. Оқып өздері көрсету керек. Сол кезде
Мысалы бүгінгі таңда жаңғы осы орындалып отыр. Мереке қарсаңында Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтеновтің алғыс хатын алған қызметкерлердің бірі Әділхан Омаров. Ол 10 жылдан бері 6506 әскери бөлімде адал қызмет атқарып келеді. Әскери қызметшінің айтуынша, еліміздің әр азаматы отан алдындағы борышын орындауы парыз. Оған бөлімде бар жағдай жасалған дейді. Мінекей қызмет атқарып отқанымызға 10 жылдан асты. Әскери бүгінгі әскери құрамымыздың туған күні былайша айтқанда 60 жылдық мерейтойы болып отыр. Мына қала әкімінен Айтен Мырзадан алғыс хаттар алып отырмыз. Мынау жеке құрамға тілейтінім бүгінгі мейрам құтты болсын. Отбасыларына табыс тілеймін, қарулас достарыма. Сөз соңында айтарым, мынау ұлттық ұланның қызметіне жасөспірімдер, жас балдар келіп, отан алдында қызметін атқарып кетсе болады. Ол әр қайсының қауесі сөзіне сенудің қажет жоқ, ешқандай қорқыныш іштеңесі жоқ, только отан алдындағы қызметін атқарып, абыроймен үйіне аман-есен оралуына 100% мүмкіндік бар. Ұлттық ұланның 6506 әскери бөлімінің жауынгерлері қазірге дейін өздеріне жүктелген міндеттерді абыроймен адал қырағы орындап келеді. Олар ішкі істер қызметінің өкілдерімен бірге Шымкент көшелеріндегі қоғамдық тәртіпті күзетеді. Сонымен бірге қалада өтетін мәдени-спорттық ауқымды шаралардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ кез келген төтенше жағдайлар, табиғи апаттар салдарынан болған қауіп-қатер кезінде де қарапайым халықтың амандығы жолында қызмет атқарады. Шаһарда тоқтамай жауған жауыннан арғатсыздар толып қалуда. Салдарынан тасыған су автокөліктер мен жаяу жүргіншілердің жүріп тұруына кедергі келтіріп жатыр. Келеңсіздікті қалыпқа келтіру мақсатында аудан әкімдіктері өздеріне тиесілі аумақтағы ирригациялық жүйелерді қоқыстан тазартып, су басқан көшелерді арнайы техниканың көмегімен суару жұмыстарын атқаруда. Мен дәл қазір 112-ші орамда тұрмын. Бұл жерге жауынды күндері үш көшеден ағып келген су жиналады екен. Тұрғындардың сөзіне сенсек, үйлерді су басу қаупі де жоқ емес. Ал осы олқылықтардың алдын алу мақсатында Абай ауданының әкімдігі мамандарды жіберіп, бұл жерде су сору жұмыстарын жүргізеді. Сөздеріне қарағанда, бұл жерде ирригациялық арықтар орнатылмапты. Абай ауданында 160 шақырымға жуық ирригациялық жүйе бар. Қазіргі таңда арығатсыздар күл қоқыстан тазартылып, судың кедергісіз ағуына жағдай жасалған. Алайда соңғы жауған жауын суы көше ортасына жиналып, тұрғындардың еркін жүруіне кедергісін келтіруде. Солардың бірі Қоңырбай Орынбасаров. Тобыққа дейін су кешіп жүрміз деген ақсақал көше ортасынан су жинайтын шұңқыр қазған айтады. Онысы да тез толып қалатын көрінеді. Бұрын су жоғы, су кетпейтін еді. Мына үй жоғады. Олар бәрі нақал қысалынған. Ар жағында нақал қысалынған үйлер, сол нақал қысалыпта, анау су кететін жердің бәрін мусорды төгіп, төгіп бітеді, үй салып алды. Одан кейін ол біреуге сатты, ол біреуге сатты. 5-6 адам сатты, 7-ші адам мынау қазір 7-ші қожайын. Егесі қайтыс болып кетті. Ол да сол жағы су кететін жердің бәрін мусорды төгіп, төгіп бітеп тастады. Содан су үйімізге құйылды. Содан кейін ене істедік. Мен осы жерде екі құлық қаздырдым. Себебі анау машина су тартатын кезде мына жайылып кеткен суды тартылмайды. Ана құлықтан сол суды тартады. Енді ол құлықтың да білмеймін, анау оны күтіп тастап қайтадан аштық. Ол кезде кемпірімізді ішіне түсіріп мен алатын едім. Кемпірім қайтып болып кетті қазір мен бір өзім. Жауын жауған сайын көктемде қардың суы, үш көшенің суы келеді. Бір көше, ана Акасияның екеу, сол үшеу. Мына жақта Шынарлы көшесіне 4 көшенің суы осы жерге жиналады. Баратын жер жоқ. Бұрын кететін жер мынау еді. Мына жерге кетеді деп, содан өзі қаяққа кетеді. Мен оның ар жағында бұлақ барды. Сол бұлаққа қосыла ма білмеймін. Мен үй салған кезде 75-ші жылы бір адам үй жоғады. Біз анау Шербаковадан автобусқа отыратынбыз. Қазір Құдайға шүкір, резин кетіп киіп жүретін едік. Бұл маманда үлкен айтыс болды. Үлкен айтыс болып, мен осы жерде бетпақ болдым. Мыналар үйдің көшенің ортасынан құлық қазы өйткенбейтінде осы жердегілер мені қолын басып айналдырып кигізді. Содан Ташқарайыққа бардым депутатқа. Одан кейін жаңағы ана су тартатын мекеме бар екен қорғасыз абат жақта. Соған барып айттым. Онда ол кезде бір қызет бұрын атымды қалдым, бұрын мен қарамағымды істеңіздер.
Одан кейін табылмерге түсіп келіп, аяқ көріп қолқымы келдік. Қарқымда жаңа қазайсымыз бар екен. Соған ұшот қалды. Ұшот қалып, соза жаңа өзі жүрет тұратын болды машинаны. Бірақ ол машина ол уақытында келмейді. Неге келмейді десең, су тұрғаны керек дейді. Сосын олар жаңбыр басылғаннан кейін суды келіп, машиналар тартып алады. Ал енді қаяққа барасыз дейміз? Ана ағырат. Еккен талдар бар екен, соған құяды екен. Абай ауданында су алу қаупі бар 45 көше анықталса, оның 5-еуі 112-ші орамда. Қазіргі таңда мұнда жауын су ағатын жерасты құбыры жүргізіліп жатыр. Аудан бойынша 21 көшеде ирригациялық жүйе қалыпқа келтіріліп, ескісі жаңартылуда. Мұндағы арығатсыздарды ретке келтіру мақсатында қала бюджетінен 279 миллион теңге қаржы қаралған. Осы Абай ауданындағы ирригациялық жұмыстардың, жаңа су тарту жұмыстарының жауапты бас маманы болам. Бүгінгі таңда Абай ауданында жалпы 45 көшені жаңда су алу қаупі бар деп біз анықтаған боламыз. 2021 жылы қала әкімінің аппаратымен Абай ауданында жаңда ирригациялық жұмыстарды салуға бізге өткізген болатын. Содан бері мына 2022 жылдан бастап 21 көшеге ирригациялық жұмыстарын салу жұмыстарын атқарудамыз. Бүгінгі 112-ші орамдағы біздегі 5 нүкте анықталған су базасын, ол Юнатов, Шынар, Аққараған, Ахмет, Жұманов көшелері. Қазіргі таңда Аққараған, Жұманов, Ахмет көшелеріне біз ирригациялық арықтар салудамыз. Мына көріп отқандарыңыздай, қазір бұл оң шешім табады деп жүргізіп отырмыз. Қалған Юнатов және Шынар көшелерінің жаңағыдай шығу нүктесі өте биік болуына байланысты біз тек қана бюлсұрау мекемесінің техникалық су тарту жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Ол жаңағыдай жаңбырдың ауа райының қолайсызына байланысты бастарына жаңағыдай кезекшілік ұйымдастырып, көріп отқандарыңыздай 2-3 техникадан әр нүктеге қойып, мезгілінде уақыт-уақытымен тартып отырамыз. Абай ауданы әкімшілігі атқарып отқан жұмыстар қысқаша осылай. Жалпы 2021 жылға дейін Абай ауданында 102 көшеде 139 километр ирригация арық бар анықтап шыққанбыз. 2022 жылғы біздің 21 көшені қоса отырып, 19-да 8 километр қосылды. 2022 жылдың ноябрьдің осы қараша айының 24-іне ең соңғы сроктары бұл ирригация жүргізіп отқан мекеменің. Жалпы 139 бұрын бізде текущий болатын болса, осы уақытқа дейін биыл 2022 жылы 19 километр жаңада қосымша ирригация салудамыз. Жылы жаңағыдай сметалық құжаттама дайындалып, бюджеттен қарыз сұрай отырып жаңағыдай 279 миллион теңге қаржы қаралды. Осы 21 көшені ирригациясын жүргізуге. Жалпы ауа райының қолайсызына байланысты небір жағдайлар туындайды, білесіздер. Ирригациялық арықтардың жаңағыдай су сыймау қаулыда орын алады. Мына өзімізді Момышұлы көшесі цирктің алдында тұрған 50-лік ирригациялық арығымыздың өзі кейде бір мезетте жаңағыдай мөлшерден тыс жауын жауған кезде сулар тасып атады. Енді аулаларда үйдің ауласына кіріп жатқан жағдай өте кем деген орын алады. Ондай жағдай жаңағыдай төтенше жағдайлар басқармасымен бірлесе отырып жаңағыдай ауладан су сору жұмыстарын жүргіземіз. Одан бөлек көшелерде мынау жұмыстарға машиналардың жаңа автокөліктердің жүруіне кедергі тудырмас үшін көшелерде жұмыстар тұрақты атқарамыз. Айта өтейік, шаһарда ұзындығы 100 шақырымға жуық өзен көлдер мен 600 шақырымға жуық ирригациялық жүйе бар. Бүгінгі таңда қаланың 4 аудан әкімдігі өз аумақтарындағы тазалық жұмыстарымен өздері айналысуда. Солтүстік саяжайдағы Достық мөлтек ауданында су жаңа мектеп еңсе тіктеді. Заманауи білім ордасы мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жеке кәсіпкердің бастамасымен оқушыларға айқара есік ашып отыр. Екі қабатты 285 орындық жаңа мектеп алыстан мен мұндалайды. Достықтың қақ ортасынан еңсе тіктеген оқу ұясына іргедегі нөмір 69-шы жалпы орта мектептің оқушылары оқуға ниет білдіріп отыр дейді білім ордасының басшылығы. Бүгін мөлтек ауданымызда өте кереметті, қуанышты жағдай. Жан Нұр мектебі ашылып жатыр. Құрылтайшысы әкім Сұлтанхан кісінің бастамасымен осындай халық игілігіне барлық заманға тай талапқа сай екі қабатты үлкен спорт залы мен үлкен мектеп халық игілігіне оқушыларға қабылдауға дайын оқушыларды қабылдауға.
мектеп 285 балаға арналған, мұғалімдерлік барлығы, пән мұғалімдерін бәрі қамтылған, оқушыларымыз Достық мөлтек ауданындағы сыйымдылығы 1200 орындық, оқушылары көп 60-шы мектептен келіп жатыр. Қазіргі таңда 120 оқушымыз бар, 8 сынып дүйсенбіден бастап, Құдай қаласа сабақтарын бастайды. Мынау біздің Достық микрорайонымыздан өте әдемі, жоғарғы техникамен жабдықталған, интернетпен, вайфаймен жабдықталған мектеп ашылып жатыр. Мынау ашылу салтанаты бүгін болып жатыр. Мектебіміз құтты болсын. Осы мектептен саналы, білімді, жоғарғы білімді ұрпақтар тәрбиеленіп, тарыдай болып, кіремін, таудай болып шығамын деп мықты-мықты ұрпақ тәрбиелене берсін. Мектепте барлық жоғарғы сапалы техника мен спорт залы жабдықталған, интернетпен жабдықталған, білім алу тегін, тамағы тегін 1-ші кластан 4-ші класқа дейін. Мынау Сұлтанбек мырза өте халыққа, келешек ұрпаққа деп, халқымызға деп мынандай әдемі ғимарат салып, Алтыния мектебімізді салып беріп атқан ол кісіге, меценатымызға үлкен алғысымызды айтамыз. Ғалымжандай ұл тәрбиелеген екен ол кісінің кеше қандай жоғарғы мәдениеттілігін, жоғарғы білімділігін көріп мен ырза болдым. Сондай ұрпақ тәрбиелене берсін біздің мектебіміз деді. Жаңа ғимаратта жас өскіннің сапалы білім алуы үшін бар жағдай жасалған. Балаларды бұқаралық спортқа бейімдеуге бағытталған спорт залы жұмыс істейді. Қазір білім ордасында 8 сыныпқа оқушы қабылданды. Бүгінгі Достық мөлтек ауданында мектептің ашылуы, жаңа мектеп ашылып жатыр. Мемлекетіміздің ережесіне сай, талабына сай мектептің ашылуы, мектеп тегін осы тұрғылыққа жеткілікті. Осы жердегі мұғалімдерге қолайлы жаңағы біліміне болашаққа келешекке жақсы оқушыларды тәрбиелеп өсіретінде білім үлкен ордасы болуға айналуына тілектеспін. Әкімнің Қаратау әкімшілігіне мың алғыс, жаңағы Шымкент қалалық білім басқармасына да басшысына да мың алғыс. Осы мектептің ашылуына жақсы үлестер жол көрсетіп, ереже сайына қарап осы мектеп құрылды. Техникалық, қазіргі заманауи техникалыққа байланысты барлығы интернетке әсіресе тереңдетіп, қазақ тілінен тереңдетіп оқытылатын мектеп. Ел болашағы білімді жастардың қолында. Шәкірттерге бәсекеге қабілетті үлгідегі білім беру бүгінгінің міндеттейді шаһардың бас ұстазы. Бүгінгі таңда Шымкент қаласында оқушы орнына деген тапшылық 68486 орынды құрайды. Дәл осы бағытта бала санының толымын және мынау миграция есебін есепке алатын болсақ, жыл сайын білім ұйымдарына келіп отқан бала саны 8000-ға артып отыр. Мысал үшін, былтырғы жылы біз 1-ші сыныпқа 25000 бала қабылдасақ, биылғы жылы 1-ші сыныпқа 28000 бала, жалпы балалардың саны былтырғы жылмен салыстырғанда 7311 балаға артық келіп отыр. Дәл осы бағытты ескере отырып, елімізде мемлекет басшылығының тарапынан арнайы бағдарлама түсірілген болатын. Бағдарламаның аясында осы білім ордаларын мемлекет және жекеменшік инвесторлар есептерінен жан басына қаржыландыру жүйесі арқылы салу бағдарламасы белгіленген. Дәл осы бағдарламаның аясында жеке инвесторлар есебінен соңғы осы 3 жылдың өзінде бір Шымкент қаласының өзінде 80-ге жуық білім беру ұйымдары ашылды. Бүгінгі таңда осыдан дәл 3 жыл бұрын жекеменшік білім беру ұйымдарының саны небәрі 18-ді құраса, бүгінгі таңда оның саны 101-ге жетіп отыр. Биылғы жылдың қорытындысымен, яғни осы дәл осындай бағыттағы және мемлекет есебінен салынып отырған жұмыстардың есебінде биылғы жылдың өзінде 41-ге жуық білім беру ұйымдары пайдалануға беріліп отыр жылдың соңына дейін. Дәл осы жұмыстардың нәтижесінде бір Шымкент қаласының өзінде 9-3 ауысымды білім беру ұйымдарының саны 9-дан 4-ке түсті. Одан да бөлек, президентіміздің бүгінгі таңда мынау жайлы мектеп бағдарламасының аясында халық тығыз орналасқан, бала саны өте көп орналасқан елді мекендерде 2000-2500 мыңға дейінгі оқушы орындары бар мектептер салу жобасы да басталып кетті.
Енді бүгінгі осы елді мекендегі салынып отырған мектеп бұл жерге өте қажет болатын. Жалпы бала саны бұл жерде мектепке баруы тиіс баланың саны 500-дей баланы құрайды. Дегенмен бұл салынып отырған білім беру ұйымы 300 балаға арналған шағын негізгі мектеп болып табылады. Инвесторларға өздерінің қаржысын осындай басқа бір кәсіпке емес, дәл осы білім саласына арнағандар үшін осындай халыққа мүмкіндігі бар ыңғайлы білім алатын ортаны қалыптастырып берген үшін әрине алғысымыз шексіз. Білім ордасы жаңа қойылатын талаптар, атқарылатын жұмыстар білім басқармасының тарапынан өзіміздің стандартымызға сәйкес жүргізілетін болады. Ол бағыттағы жұмыстар да бақылауға алынады. Дегенмен бұл осы халықтың тұрғындары бұған дейін осы жерден 5 километр қашықтықта орналасқан Достық елді мекеніндегі мектепке қатынап оқитын қала әкімінің кездесуінде, басқа да кездесулерде халықтың тарапынан осы мектеп салып беруін сұранған өтініштер өте көп келіп түсетін. Дәл осы өтінішке байланысты осы жеке кәсіпкерлер немқұрайлы қарамай білім ордасын ашып отырғаны бізді қуантады. Жалпы балаларымыздың осындай ортада білім алуы, балаларға жасалып отырған мүмкіндік инвесторлар тарапынан ары қарай жалғасын табады деп ойлаймын. Дегенмен де осы бір жұмыстарымыздың нәтижесінде мемлекетіміздің де негізгі мақсаты әрбір балаға білім алуы үшін ыңғайлы ортаны қалыптастыру, ал ол ыңғайлы орта дәл осындай мақсаттармен жүзеге асырылуда. Қазір Шымкент мектептерінде 68 мыңнан астам оқушы орнына тапшылық бар. Ал жыл сайын бірінші сыныпқа табалдырық аттайтын оқушы 8 мыңға артып отыр. Демек, миллионды шаһарға мектеп көптік етпейді деген сөз. Су жаңа ғимараттың ашылу салтанатына келген қонақтар педагог қауымға сәттілік деп, жаңа мектептің мүмкіндіктерін жоғары бағалады. Шымкентте 1-ші қазан мен 2-ші қараша аралығында жіті респираторлық вирустық инфекциямен 6144 адам ауырған. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 3.4 есеге артқан. Алайда эпид кезеңінде мектеп оқушыларының арасында топтық аурушаңдық тіркелмеген. Бұл туралы Шымкент қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Айгүл Тұрымбетова баспасөз брифингінде баяндады. Мамандар жерви мен сырқаттану эпид маусымының ерте басталуы салдарынан болғанын айтады. Сонымен қатар халық санының өсуімен пациенттер арасында, әсіресе ковидпен ауырғандар арасында иммунологиялық қорғаныстың төмендігімен байланыстырды. Сондай-ақ санитар дәрігерлер шаһарда тұмаудан басқа вирустарда таралып жатқанын жеткізді. Басқа тұмаусыз инфекцияларға 30 сынама тексерілген. Оның ішінде 17 сынамада оң нәтиже анықталып, риновирус 4, парагрип 10, ротавирустың 3 жағдайы тіркелген. 6144 жағдайы тіркелді. Көрсеткіш 100 мыңға шаққанда 563-ті құрап отыр. 2021 жылдың ұқсас кезеңінде 1821 жағдай тіркелді. Бұл былтырғы көрсеткіштен 3-4 есеге ұлғайып отыр. 22 жылдың осы эпидсезонында 0-14 жасқа дейінгі балалар арасындағы сырқаттану 3565-ті құрап отыр. 15 жастан асқан 2579. 21 жыл ұқсас кезеңінде 14 жасқа дейінгі балалар арасындағы сырқаттанушы 1373 болған, 75% құраған, ал 15 жастан жоғары 4448 адам ауырып қалған. Бүгінгі жағдайға грипп бойынша бірде бір жағдай тіркелген жоқ. 2021 жылы 16 жағдай грипп бойынша тіркелген. Бұл біздің қауіп топтағы контингентімізді вакцинациялап, грипке қарсы вакцинациялау арқасында сол жағдайға жетіп отырмыз. Бұл жағдайда тұмауға қарсы қауіп тобындағы адамдарды жыл сайын вакцинациялау жүргізіп отырамыз. Бұл халықтың 10%-ын вакцинациялау қажет. Тұмауға қарсы вакцинациялау үшін 22 жылы жергілікті бюджет қаражат есебінен Петровакс Фарм Ресей вакцинасы 134580 дозасы сатып алынды. Вакцинаның дозаларының бұл саны қаланың жалпы халқының 12.5%-ын қамтамасыз етеді. Қазіргі уақытта Шымкент қаласына вакцина жеткізіліп, қала емханаларында таратылды. Азаматтардың мынандай санаттары тұмауға қарсы вакцинациялауға жатады. Бұл диспансерлік есепте тұрған созылмалы аурулары бар науқастар, 6 айдан асқан әлсіреген және жиі ауыратын балалар, балалар үйіндегі балалар, эпидемиологиялық көрсеткіштер бойынша мүгедек пен қарттар, үйлерінің және де жалпы
60 жастан асқан адамдардың контингенті, медицина қызметкерлері, жүктіліктің екінші немесе үшінші триместрінің жүкті әйелдері. 3 қаңтар жылғы жағдай бойынша тұмауға қарсы вакцинацияланған қамту жоспарланған 134.580-нен 128.110 құрады. Қамтудың 95%-ын халықтың қамтып отырмыз. Бұл 11.7% құрап отыр. Оның ішінде 14 жасқа дейінгі балалар 31.293, оның ішінде оқушылары 18.419, жүкті әйелдер 4.971, және де жабық типтегі мекемелерінде 758 адам. Қазіргі уақытта санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментімен бірлесіп, ведомство аралық жедел кешенді іс-шаралар жоспары бекітілді. Сонымен қатар тұмауға қарсы күрес жөніндегі бірлескен бұйрық шығарылды. Поликлиника ұйымдарын басшыларын қалалық медициналық ұйымдарының қызметкерлері қатысуымен жедел респираторлы вирусты инфекцияны тұмау бойынша эпидемиологиялық маусымға дайындық бойынша 4 семинар өткізілді. Және де Қазақстан Республикасы үкіметінің 2020 жылғы 24 қыркүйектегі 612 қаулысы негізінде профилактикалық егуге жататын халық топтары айқындалды. Жыл сайын халықтың профилактикалық егулермен қамтылуы 95% құрады. 22 жылдың 10 айында нысаналы топтағы балаларын мен жас өспірімдер профилактикалық егулермен қамтуды оңтайлы деңгейі 74.7. Ол 80% құрап отыр. Жүрвемен тұма ауруларының көріністері ұқсас. Науқастың тыныс алу жолдарының зақымдануымен ауру белгілері өте жіті басталатын. Жалпы әлсіздік, мұрынның бітуі, тамақтың қышуы, 3-5 күннен астам уақыт дене қызуының 38-40 градус жоғарылауы, бастың қатты ауруы. Сондай-ақ сырқаттың асқынуы салдарынан вирусты және бактериалды пневмонияға, атит, гайморит, менингит, энцефалит сонымен қатар септикалық асқынуларға әкеліп соқтыруы мүмкін. Өте ауыр жағдайларда жиі өліммен аяқталу қаупі бар, дейді жауаптылар. Осы тұмаудың жеті респираторлы вирусты инфекциялардың жоғарылап тіркеліп адамдардың мазасын алатын кезеңі. Жалпы статистиканы айтатын болсақ, 2021 жылдың 10 айы мен 2022 жылдың 10 айын салыстырғанда бұл жеті респираторлы вирусты инфекциялар 2-2 есе өсіп отыр. Сәуле Сансызбайына қазір айтып өткенде эпидемиялық кезең деген болады. 2022 жылдың қазан айынан 2023 жылдың сәуір айының соңына дейін ол эпидемиялық кезең болып есептеледі жүрвемен тұмаудың. Сол кезеңнің аралығында көрсеткішті 21 жылғы сол кезеңмен салыстыратын болсақ, 3-4 есе бұл аурушаңдық көтеріліп отыр. Жалпы бізде халықта сұрақ туындайды. Тұмау деп жүрвиді де атай береді. Бірақ ол осы жаңағы жоғары тыныс жолдарының ауырған аурулардың бәрі тұмау емес, жүрви болады. Жүрви деген жаңа жеті респираторлы вирусты инфекция. Яғни бұны қалай дәрігерлер бұны анықтайды, қайсы тұмау екен, қайсы жүрви екен деп сұрақ туындайтын болған жағдайда, оны тек қана зертханалық әдіспенен адамдардан алынған анализдерден тексеріп бере алады. Яғни бізде қалада емдеу профилактика мекемелері емес, немесе медициналық санитариялық амбулаторлық көмек көрсететін мекемелер бар. Жаңағы бекітілген бұйрықпенен денсаулық сақтау басқармасының жаңағы грипп тектес ауруларменен және ауыр жіті респираторлы инфекцияларды тіркеуге алып, есепке алып, соны жаңа зертханалық түрде тексеріп, қай түрі жүріп жатқанын анықтап береді. Биылғы осы 1 қазаннан бастап эпид кезеңінің талдауы бойынша бізде Қазақстан бойынша да және Шымкент қаласы бойынша да грипп А-ның және Б-ның түрлері жүреді деген болжам болды. Бүгін таңда мысалы гриппке қатысы жоқ тұмаусыз вирус инфекциялардың 30 сынамасы тексеріліп, солардан риновирустың 4 сынамасынан, парагриппке 10 сынамасынан, ротавирусқа 10 сынамасынан 10 нәтиже анықталып, бұлардың түрлері анықталып жатыр. Сонымен қатар, жалпы бас мемлекет Қазақстан Республикасының бас мемлекет санитарлық дәрігерінің 30-шы қаулысы шыққан және де Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің 30-шы 47-ші бұйрығы бар. Сол бұйрықтардың талабы негізінде бізде
Осы жырви менен тумаудың алдын алу мақсатында қандай алдын алу шаралар жүргізеді деген сұраққа жауап бергім келіп отыр. Жалпы бұл аурушаңдық әрбір адам өзін мазасызданып ауырғанын сезетін болса, мен осыған дейінгі де өзім берген сұхбаттарымда айтып жатырмын және осы бұйрықтарда да айтып жатыр. Әрбір ауырған науқас өзін оқшаулап үйіне қалып медициналық көмекті шақыру керек. Яғни әрбір азамат өзін саналы түрде қорғап туған туысын қорғап, басқа адамдарға жұқтырмаудың алдын алу мақсатында дәрігерлерді үйіне шақырып, сол дәрігердің тағайындаған дәрісін алғашқы ауырған кезде 3-5 күннің ішінде егер дәрілі дәрмекті алып емделетін болса, бұл аурулардан тез жазылып кетеді. Бәрімізге белгілідей, жырви менен тұмаудың өзі жазылып кетеді ау, бірақ жазылғаннан кейін асқыну түрлері жаман. Адамның ағзасында әрбір орынға өздерінің қалдықтарын қалдырып кетіп, көбінесе адамдар осы аурулардан кейін қалған асқынуларды емдеп жатады. Сол үшін бізде ең тиімді, ең жаңағы дұрыс осы тұмаумен күресудің жолы деп жыл сайын вакцина салып жатқан білесіздер. Ол вакцинаны Сәулесін Сызбайына қаза айтып кетті. Біздің халқымыздың тек қана 12.6%-ға жететін вакцинасы келіп отыр. Тегін. Неге ол ондай аз деп сұрақ туындайтын болса, себебі бұл жаңағы біздің қоғамдағы осал топтағы адамдарға салады. Онда Сәулесін Сызбайына жаңа атап өтті. Мен қоса кетер едім, жаңа қарттар менен жаңа мүмкіндігі шектеулі азаматтардың бәріне салынатын. Бұл тегін түрде және тағы да атап өтем, әрбір вакцина Қазақстан Республикасында салудан алдын әр адам азаматтың өзінің ерікті түрде ақпараттандырған түрде жазбаша жазып берген келісімменен дені сау кезде салады. Ауырған кезде емес. Көп адамдар өздерінің осы вакцина алатын кезде, ой, вакцина алдық дейді, бірақ вакцина алғанда дәрігер көріп жатқан кезде өздерін ауру екен не білмей қалады, не білсе де не қалады, іштен кетпейді ғой, мұрным пысылдаған, іштен қалмайды. Көп қалады ғой деген сияқты вакцинаны салдырып алады. Яғни ағза ауырып тұрған кезде ол вакцина салған кейін ағзада не болады? Күрес пайда болады және аурушаңдық пайда болады. Сол үшін айтар едім, біздің халыққа дені сау болып тұрған кезде вакцинаны қазір салып алу керек. Мынау аурушаңдықтың эпид кезеңінің алдында вакцинаны салдырып, 2 аптаның ішінде вакцина салғаннан кейін ағзада иммунитет қалыптасады. Иммунитет қалыптасып, жаңағы әр түрлі тыныс жолдарының вирус ауруларына қарсы күресі ағзаның дайын болу керек деп айтқым келіп отыр. Сондай-ақ бізде осы жылдан бастап жаңа айтып өттім, Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитар дәрігерінің 16-ші қаулысының талабына сай әрбір жырвимен ауырған және пневмониямен ауырған адамдарды коронавируске қатарластырып тексеріп отырады. Неге? Себебі коронавирустың пандемиясы біткен жоқ. Яғни біз білге белгілдей коронавирустың вирусы аденовирус бол. Бұл да тыныс жолдарының жолдар арқылы жұғатын болатын тыныс жолдар инфекциясы жатады. Сол үшін бізде қазір қатарластырып коронавирусқа тексеріп аурушаңдық қай түрімен ауырып жатқанын жаңа жетқанда жолменен зерттеп анықтап беріп отырады. Жалпы айтып кетейін дегенім, осы аурушаңдық бойынша 30-ші қаулы деп жаңа айттым бас мемлекеттік санитар дәрігерінің, сол қаулыда мынау ұжымдарда, ұйымдасқан ұжымдарда аурушаңдық тіркелген жағдайда қай кезде карантин жаңа шектеу шаралары қойылады жырви менен тұмауға деп. Сол қаулының талабына сай, егер бір сыныпта, мектепте болсын, немесе бір топта, балабақшада болсын, иә? Сол 20 бар балалардың немесе оқушылардың арасында 20%-дан жоғары топтық жағдай тіркелетін болса, онда ол сыныпқа шектеу шаралары қояды. Яғни жаңа оның қарым-қатынаста болған адамдардың бар медициналық бақылауға алынады және де жаңағы онлайн форматқа оқуға жібереді. Олар күнделікті медициналық бақылауда болып, термометрия жасалып, онлайн форматта жақсы бәрі карантин уақытында ден сау болып шыққан жағдайда қайта топқа қайтып келеді. Бірақ аса арнайы справка немесе жаңа зертханадан өту деген жоқ, ондай талап етілмейді. Сонымен қатар бір ауысымда сондай жағдай болса, бір мектептің немесе жаңағы орта арнайы білім беру мекемесінде болса, сондай шектеу шаралар қойылады.
Мамандардын болжамына сүйүнсөк, вирус эпидемиялык маусым казан айынан басталып, келеш жылдын сәүр айынын соңуна дейин созулатын көрүнөт. Сондуктан ЖРВИ жана тумоо ооруун жуктуруудан сактануунун жолдорун билген жөн. Ал оорудун алдын алуунун эң тиймдүү жолу тумоого каршы эгүү. Калада 2022 жылга жергиликтүү бюджет каражат эсебинен тумоого каршы осал топ кажататын тулгаларга Ресейде чыгарылган Гриппол плюс вакцинасынын 134580 дозасы алынып, тумоого каршы эгүү жумуштары МСАК мекемелеринде жүргүзүлүүдө. Шымкенттин медицина деңгээин жаңа белеске чыгаруу керек. Калалык ден саулык сактоо башкармасынын мамандары осылай деп арнайы окутуу тренинг уюмдаштырган. Босандыруу жана балалык шак мамандарынын сапалы перинаталдык көмөктүн көрсөтүлүүн камтамасыз этүү басты миндет болуп отур. Шымкенттеги педиатрлар мен неонатологтордун биликтилигине сында минде айтылган болатын. Ана мен бала ден саулыгына алаңдаган башкарма шаруаны колго алып жатыр. Нактырагы Каунас каласынан халкаралык деңгээдеги биликтүү мамандарды, акушерлерди чакырып, жергиликтүү дарыгерлер менен тажрибе алмашууга мүмкүндүк туугузду. Энди биздин айтып отурмузго басты максатыбыз осы окутуулар аркылуу ары карай биз башка мамандарыбызды сонун тартып кетсек. Қазіргі таңда 30 маман оқып жатыр. Барлық біздің жағы перзентханаларымыздан, ауруханалардан ары қарай олар өздері тренингтерін алып кетсе деп отырмыз. Осындай жағдай қазіргі уақытта енді бұдан бөлек айтатын болсақ, біз қазір осы біздің мамандарымыздың біліктілігін арттыру үшін жақын уақытта біз осы Москваның мамандары келіп, именно осы жағы неонатология дейміз, неонаталды жағы акушерство, со реабилитология осы бойынша оқытулар өткіздік. Ол кезде бізде 210 маманды оқытып алдық мысалы. Қала халқының 3-тен 1 бөлігі балалар екен, 400 мыңнан аса сәби өсіп келеді. Алдағы уақытта дәрігерлердің салғырттығына байланысты қайғылы оқиғаның алдын алу үшін де осы тренинг өткізіліп жатыр. Оқуға босандыру қызметінің стационарлық және амбулаториялық деңгейдегі балалар саласының 30 маманы қатысты. Наша дружба длится уже почти 15 лет. Қазақстанның дәрігерлерімен біздің достығымыз 15 жылдан бері жалғасып келеді. Мұндағы әріптестеріміз де Литваға келген. Біздің мақсатымыз ортақ – денсау ана және денсау нәресте. Сонымен қатар қай жұмысты қалай жеңілдетуге болады, дамытуға болады деген тетіктерді іздеп жатырмыз. Ана өлімін азайтуға тырысамыз, нәрестенің де денсаулығын қадағалаймыз. Қазір шаһарда ана мен бала денсаулығына назар аударылып келеді. Алдағы уақытта республикалық бюджет есебінен 200 төсекті перзентхана салыну жоспарланып отыр. Денсаулық сақтау басқармасы мамандарының мәліметінше ағымдағы жылдың 6 айында индикаторлар бойынша нәресте өлімі тіркелмеген. Алайда 2021 жылдан бері сәби шетінеуі проблема болып келген еді. Спорт жаңалықтарына келсек. Қазақ күресінен дала қырандары турнирінің жеңімпаздары анықталды. Қаптағай денелілер арасында шымкенттік Жұмажан Қожанбеков те бар. Бұл 74 кіл салмақта бас балуан атанды. Алабат күш иесі жас жігіт дала қыраны титулына ие болды. Жеңімпаз белдігімен 10 000 долларлық сертификат алып, шаһарға оралған жерлестерді қошаметпен бізде күтіп алдық. Дала қыраны атанамыз деп Шымкенттен 3 спортшы кеткен. Астанада дүбірлі додада бақтарын сынап бақты. Бірақ Жұмажан Қожанбеков өз салмақ дәрежесін атағын қалыптастырып үлгерген спортшылардан озып шықты. Бас жүлдені жеңіп алды. Кеше өткен дала қырандары жарысында 74 келі салмақта чемпион болдым. Әлем чемпионатына жолдама алдым. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Қарсыластарымның барлығы өте жоғары дайындықпен келген, барлығы мықты қауандар. Сол Құдай қаласа әлем чемпионатына дайындаламыз. Күресте соңғы жылдары марапат пен атақ тек абсолютті салмақ дәрежесіндегі спортшыларға бұйыратында. Турнирдің дүниеге келудегі мақсаты осы тенденцияны тоқтату еді. Бапкерлер мен спортшылар Қазақ күресі ассоциациясына ұйымдастыру үшін алғысын білдірді. Анау кеше ғана Астана қаласында өткен дала қырандары әлем чемпионатын іріктеу жарысында Жұмажан оқушымыз жеңімпаз болды. Соның бәріміз қуаныштымыз. Осы орайда осы барлық бапкерлерге, Шымкент қаласының аға жаттықтырушысы Руслан ағайға және Жұмажан алғашқы бапкері бар. Отар ауданында Қоскерек ауылында УАИС оқып кеткен ағай бар. Сол кісілерге рахмет. Құдай қаласа әлем чемпионатында жеңімпаз боламыз, Құдай қаласа. Балуан аралдағы 90 айында Астана қаласында Қазақ күресінен өтетін әлем чемпионатына жолдама алды. Шымкенттік Жұмажан да осы 8 балуанның бірі. Мегаполис намысын әлем сайысында қорғамақшы.
Шымкент қаласындағы жеңіл атлетика кешенінде қазақ күресінен жастар арасында есірке батыр атындағы республикалық турнир болып өтті. 260-тан астам балуан қатысқан доданы бас жүлдесін көршілес Жамбыл облысының спортшылары жеңіп алды. Қазақ күресін дамытуға арналған турнир осыдан 23 жыл бұрын Бәйдібек ауданында Батыр атындағы мектепте бастауын алған. Ол кезде қазақ күресінің білікті маманы Темірбек Шубаев аудан спортшыларын елімізге танымал етіп қойған болатын. Ағамыз өмірден өткен соң бұл республикалық жарыс Шымқалада өтетін болып жүр. Оның да өз себебі бар. Аудан көлемінде жарыс өткізуге лайықты спорт кешені енді салынып жатыр. Жарысқа еліміздің барлық өңірінен және Тәжікстан Республикасынан 265 балуан қатысты. Осыншама спортшыны жайластыратын командаларды лайықты тамақтармен қамтамасыз ететін орындарда сайлы емес. Қазір басында біз ауданда шықтық. Аудандық турнир болды. Осы кезде арманымыз ауданнан, ол кезде ауданда чемпиондар көп шықты. Темірланнан көп шықты. Облысқа келдік. Енді қазір бұлар өздерін намысқа жану керек. Біздер Шымкенттен шыға алмай қалдық қаладан. Түркістан облысынан аудан емес, Түркістан облысынан шыға алмай жатырмыз. Намыс қайда деп олар өзі Түркістан облысынан шыққан турнирге өзіміз чемпион бола алмай жатырмыз деп намысқа тырысу керек. Ал енді біз Шымкент үшін жасап атқан жоқпыз қазір, Қазақстан үшін жасап атырмыз қазір. Қазақстан чемпиондар, олар шыға алмай қалса біз кінәлі емеспіз. Бұлардың жаттықтырушы кінәлі, облыс кінәлі, қала кінәлі, аудан кінәлі, оған дайындай алмаған. Республикалық турнирдің ашылу рәсімін Шымкент қалалық ат спорты клубы басшысының орынбасары Талапбек Қыпшақбаев ашып, мықтылардың жеңіске жетуіне тілектестігін білдірді. Турнирдің ұйымдастырушы бас төрешісі Олжас Кененхан бастаған төрешілер жасаған жеребе негізінде мықтылар анықталды. Жарыс қорытындысында түйе балуандар арасында бірінші орынды қызылордалық Сұлтан Бейбарыс жеңіп алды. Екінші орын Түркістан облысының мықты балуаны Сардар Әбдісәмитұлына бұйырды. Ал жүлделі үшінші орында Астана қаласынан келген Төре Қажымұқан иемденді. Бұл жарысқа 16 облыстан және Тәжікстан Республикасынан 300-ге тарта палондар, 300-ге тарта палондар күресіп жатыр. Ақтық сындар бәрі бүгін болады. Түйе палонға бір тұлпар тігіп отырмыз. Спортшылар өте жақсы нәтижемен көрсетіп отыр, өте жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Абай облысынан келген палондар, Астана қаласынан, Тәжікстан Республикасынан келген палондар бәрі өте жоғары деңгейде өтіп жатыр, жарыс өте тартысты өтіп жатыр. Ал жалпы командалық есепте бірінші орынды қазақ күресі ежелден дамып келе жатқан Жамбыл облысы жеңіп алды. Ал алаң иелері шымкенттік балуандар екінші орында қалды. Жүлделі үшінші орынды Түркістан облысының оғландары жеңіп алды. Жеңімпаздарға сыйлықтар тапсырылып, арнайы жүлделермен марапатталды. Марапаттау рәсімін турнирді ұйымдастырушы белгілі сазгер Жарылқасын Дәулет жүргізді. Келер жылдан бастап турнир Бәйдібек ауданында да өтеді деп жоспарлануда.